Assalomu alaykum dastur qavm. Bugun tazalar sirtqa qolib chiqdim, jugurtayin deb. Shangadan taza keldi. Ko'rib o'tgan chiqishlar, o'z o'ylaringizni yoza ketingizlar, qalay unadmas sizlarga. Do'stlar, kanalga tirkilik, like bosayik. Kommentariy yoza ketik do'stlar. Bugun keremet bir o'ling o'qidim, son sizlarga o'qib beray. Men taza bo'la olmadim, jilmangdagan, jildarga yeta olmadim, jildamdagan. Соңынан қу түлкінің қуамын деп, несіне құла түзде құрбан болам. Бүгінде тазы қайда, түлкі қайда. Заманның адамның да құлқы майда, қашқанды қуғанды да құтқармайтын. Тазыңыз жел қанатты жылқы дайын ма? Жылқысыз бұл қазақы ұйқы қайда? Бүнгесі өнбес қиял қиқы мой ма? Тазының баптағаны төрт аяғы, түлкінің оққағары сиқыр айла. Сиқырға сеніп келдік айлаға да, сенбесек сен сергек көңіл жайлана ма, шіркін-ай бір жүйрікке мініп алып, қанекей тартып кетсең айталаға. Шығарып қан сорпасын сол күліктің, ішіне еніп кетсең мәңгіліктің, жан даусы жапандағы жарықтықтың, жадында қайталанса жаңғырықтың, тазы ертіп жүйрік мінген шағым қайда, зар болып қалдым ба әлде қарынбайға. Алдыңа қарай жүрші, хей қарағым, көзіңе түлкі заман шалынбай ма? Достар, осындай видео көп шықсын ба? Өз ойларыңызды комментарияға жаза кетіңіздер. Видеоны аса лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Жаңадан видеолар шығып тұрады. Көптеген ақын жазушыларымыз тазыға өлең арнап кеткен. Ит адамның досы ғой, талас бар ма? Ортамызда хақың жоқ аластауға. Компасың боп үйіңе алып келер борандарда, түндерде адасқанда деп. Көп ақын жазушыларымыз өлең арнап кеткен болатын. Қазақ үшін жүйрік ат, қыран, бүркіт және құмай тазының жөні бөлек. Жеті қазынаның біріне баланған құмай тазыға киіз үйінен орын бергенде осы қазекең.